Assalomu alaykum ekranlardagi barlik ko'rinmalar. Avangardlar programmasini ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men qerindishingizlar Arshid Abdurahmon. Bugungi Avangardlar programmasiga Anqara Yildirim Beyaz Universiteti Medisina Fakulteti Ommaviy sog'lomlik bo'limi o'qituvchisi doktor Nomatjon ustozni bugungi programmamizga taklif qildik. Ustoz, xush keldingiz. Xush bo'ldim, rahmat. O'zingizni qisqacha bir tanishtirib o'tamsiz? Bo'ldi. Men Ali Mektabni vatanda o'qigan. Qonun kasbida o'qigan. Unda keyin qancha vaqtlar bitirdingiz universitetni? Men 22 yoshimda bitirdim. 22 yosh vaqtlarimda. Unda keyin o'rlab o'qish maqsadida vatanda ingliz tili kursda ingliz tilini o'rgangandan keyin Malayziyaga chiqib o'yadim inglizini. Hozir o'qidik. Qanchinchi yil chiqdilar? 2005 oxirida chiqdim. 2006 yilda. Vatandan qaysi yurtda nima ketdilarni demaydilar. Qashqa 5 gramdan. Qashqa 5 gramdan. 5 gram desa hammadan asosiy o'qidim. Chunki 5 gramdan o'qimishlik o'qiydigan odamlar ko'p chiqadigan yurt. Bu yerda butkul 5 gramlikligiga va butkul xalqimga salom bo'lsin. Undan keyin 2006 hisobda 5dan boshlab o'qishni boshladik Malayziyada. Malayziya. Qaysi kasb o'qidilar Malayziyada? Men magistrlikda kasbni almashtirdim. Ommaviy sog'lomlik kasbida, ya'ki xalq sog'lomligimi deydi. Bu kasbda o'qidim. Endin davomlashtirib doktorlikni shu ommaviy sog'lomlik kasbida o'qidim. Shu magistr Malayziyada o'qidim. Malayziyada o'qidim. Oxirida doktorashlikdimi? Shu ommaviy sog'lomlik kasbida o'qidim. Malayziyada. Malayziyada misin? Turkiya qachon keldin? Turkiyaga 2015 yil. 2015 keldim. 2015 keldim. Kelgandan keyin o'sha maktabda o'qituvchilikka qachon qabul qilindilar? 2015 men 7-chi yilda Konya'daki Najmiddin Baqa universitetiniki sog'liq bilimlar fakulteti ish boshladim. Va da 2 yil ishlagandan keyin Anqara'daki Yildirim Beyazit universitetiniki meditsina fakultetida 4-chi yildan boshlab hozirgacha ishlayapman. Bunungi vatandagi kasblari o'qimaydi? Qonun shunday. Qonun qonunchilik. Nima ish qilib bu kasbga almashtirdilar? Nima maqsad almashtirib qoldilar? Bizningki uyg'urlarimizning ichida masalan ommaviy sog'lomlik bo'limida o'qiganlar bek oz. Ustozlarimiz bo'lsin, meni qarindoshlarimiz bo'lsin, bek oz o'qiydi. O'zlariningki bu qonun kasbidan buni almashtirishdagi maqsadlari nima? Shunday tushunib bergan bo'lsa. Bu hammadan burun nima o'qiganda edi, qonun o'qansa mayran qildim. Masalan, qonun masalan advokatlikda pul jiq. Nima uchun buni almashib keldin deb. Uni ikkisi bek ikki bir ayrim bir bo'lim. Qandaysiga buni o'qidim deb. Men Ali Mektabda o'qiyotgan vaqtimizda vatanda 2001 yili Qizil Krist jamiyatidan shu AIDS'ni oldini olish programmasi to'g'risida tarbiyalaydigan, yosh bolalarni tarbiyalaydigan bir programma ochildi. Buning asosiy texnik jihatin, moddiy jihatin yerdan biridan Avstraliya Qizil Krist jamiyati. Bizningki sinfdan chiqqan 3 kishi tanlandik, qolganlar xil fakultetdan. Bizningki atalmış Shinjong universiteti bo'lgan ishlar bu. Bu savolda siz hozirmi vatanda? Ular vatanda. Unundan keyin uyda bir 10 kunlik tarbiyalash bo'ldi. Shu AIDS'niki oldini olishda shu yoshlarimiz ta'lim tarbiya olib boramiz. Bu vaqtda men tunji qildim bu sog'liqniki bizningki jamiyatimiz uchun qanchalik muhimligini his qildim. Chunki bizningki vatandagi shu AIDS'lar, shu HIV'lar yuqumlanish nisbati xili ham yuqori. Bularni yosh bolalarda g'ulji tarafdan birinchi o'rin turdi, ikkinchidan 8-chi avgust. Ya'ni bag'an deb qo'ydi. U tarafda boshqa bo'lim, boshqa rayonlar asta-asta taqish boshlandi. Bu intan jiddi bir masalaga aylandi bizning vatanda ayni vaqtda. Bu 2001 dan boshlab men 2005 yilgacha ishladim u yerda. Endi bo'sh vaqtimizda hafta oxirlarida har qaysi farq nursiz qilib oliy maktab o'quvchilariga bu to'g'risida bilim beramiz. Undan keyin shu Oqsaroy deb qo'ydi. Oqsaroy deganimiz zarar cheklashdiki zəhər çəkləş mərkəzləri, ya ki, şu zəhərini taşlaş niyyət qıqalı verib, əşə davalayılığa mərkəz. Köpəncə mü zəhər qoma uqalı. Biz uya görüb, ulağımı müş doğrusu da təlim tərbiyə elib barımız. Mən şu vaxtda, onu deyək ki, bizim ki, həqiqdən o qanunluğa ihtiyacımız cıq, ləkin qanunluq vaxtqa ləqiqdən cıq. Qaya siz gəndək, müş amayvi sağlamlıq kəsbət uqalı bək az gən. Şu vaxtda köpəncə bizgə yardım qılgalı sırtın kildi, Avustraliyadan, İngiliyadan, Amerikadan keldi. Endi bizning vatandan ishlaganlar, tarbiyalanganlar, lekin hammasi farqli kasblar, lekin bu kasb asosan tushunmaydi ular. Shunday qilib men agar fursat bo'lsa, mushni o'qisam bo'ldi ekan deb niyat qildim. Ammo qonun kasbida endi bu
тибабет, яғни медицина асыл бір кесіп. Бұл қанда өткіл болды, мен ұқмаймын. Ама бір нейтім ба, арзуым ба. Шо Малайзияға шыққан екен, әуәдікілерін сұрышты қисақ, баш кесіпті ұқыл болды деді. Мен бұл кесіпті түйілмейм әмелетті. Ама қызқышым ба, ішім бір ұт ба. Чүнгі қалқым үшін мұйым кесіпке мұшын ұқай деген. 2007-жілі Малайзия дөлет күнірісті, тип медицина факультетінен кем, үш амей сағламдық білім құбыл олдым, магистрлыққа. Кесімді башладық, башлағанды екен, тегім қызықтым. Ама интайын тәс келді менің үшін. Чүнгі мен бұл кесіпті оқып бақмаған бұрын. Инглисінден башладың ба кесімді? Шындақ, мен авал инглис даярлықты қыған декен, Малайзияда марып намыс инглисше. Онда қолған декен, инглисше өткелді өтмей тұрым, алы мектеп қығыл олмайды. О, өткелді өтіп оны екен магистрлық башладық. Уйғыр савадашыр ба мәтте шу вақытта? Шу вақытта ба. Біз интайын талейлік, әммейлі айран қалды. Мәсілін азыр Сағлық білімлер университетіде ішілаватқан доцент Мәхбірет оқытушымыз ба, мұғалым, ұстазымыз. Бүркейлен, ұшы Түркияда. Шекеміз бір сынып кірпақмын, екен бұрым тонышмаймыз. Кені тоныштық. Өзі кеспінің айты ұтық қазанған. Әқиқтен пәқілініған біздің ұйғыр докторлының бірі. Шекеміз бір сынды оқып қалды, қағалының әмізсем де четәлінің яғи ерлік оқуғы шаларды. Мен ол кесіпіне оқып бақмаған декен біраз қиландым, лекен мен вәді қылдым. Мен чүнке өветтенің айрылған шағыда вәді қып керген. Чоқым дипломынан ма қайтмайым әдім. О дәрісінің әмісі көпінісі балла докторлықтың шыққан балла. Ола үшін тәсті оқытмайды. Менің үшін әмін әзі еңіден үгінішім керек. Шынлашы башқы балла мәсінен 4 сәт үгінісі, мен 8 сәт үгінішім тоғыр кілді. Хәтта үйәдікке кітап қалыла 24 сәт ұчық яқшы ер мектепнің. Әшеәді қанчылық қала алсақ үшіншілік үгініміз. Хәтта тамаққа шығып кірсек 20 сәт, 1 сәт уақыт кеткен деп, ұшақ жүрек нәсіне шығып қаламыз күтіп қандылам. У Малайзияда уақытыда ұйғыр ашқан ісім жоқты. Ашқаның тамағын не еп? Ашқаның тамағын не есіз, оның үстіге Малайзияның тамағын не елгедім, дүнекеме тамақ не елейді. Бәк атчық деп аңылған? Атчық мұ әмес, лекен оланың ішілеткен, дұр дәмекле бір қыл, ғайры пұрақ шықырды. Тәбек онлай үшін бәк яқшы, ама бізім үшін бір қыл ғайры тамақ оғалық үшін көнеммесік мәселесі бар, ама астас күніп о тамақны едан боп кеттік, хәтті амырақ боп кеттік. Әмді ашында Сәбәпілен таллаға мен бұл кесіпіне. Менің мүші милетімінің ихтиажы бәкен чоқыма мүші кесіпті үзіп чықып, қоламның келіш жеветтенге қызмет қылым әдіп. Шоңлашқы менің магистрлық теке мақалымы, диссертациямы, біздің әветтендік мүші Эйдіс Тоғырсы болған. О мақалымы 2010 жылы Канададың сағылық білімлер журналығын бір журналы. Шоңың ғилан қылынды. Ондекен оқшаш жылда ЮНЕСКО Бірлешкен дөлет тәшкілі мәдениет күлтір мәркізі ба. О тәріпідің 2010 жылық мұшы джинсі кестерлікілік мұнасыветлік әң яқшы мақал деп, үш мақал талан оланың іште бірі менің. Азыр машылан торбеті де құялық. Азыр қашы ба. 2010 жылық таланған. Мәңі о илхам болды мандақ жіп етқанда. Оның декен мен доктора оқышыны қарар қылдым. Оқшайатларда мәйлі университет болсын, мәйлі магистрлық болсын. Бәдән қайтып бақтылың үші уақыт кетті де? Мен, яқ, мен дипломы аммасам қайтмайым кен бәдән болғалық үшін қайтмадым, 3 жылда қайттым. 2008 жылы 12 жылы оқшып бітті, шоңғанысына оқшым бітті деп шықаған декен, мен әдісілім бәдән қайттым, түнші қайттым, 3 жылды екен, 3 жыл қыша мен бәдән қайтмадым. Университет оқшашымен 4 жылды? Әгер аз-азды еліп маңсыңыз, як өтемесіңіз, төш жыл қаш давам қылды. Мен біздің әмді уақытыда әліқі қанш тіз осақ пүттәсек шүнші яқшы, шоңлашқы біз ән қысқы уақыт пүттірішіміз керек. Четтәлдің кәген балының асасы әміз ашындақ, ерлік балым шында тіріштен өйеді. Онда оған біз ән қысқы уақытты бір ерім жылды түгеттім мен магистрлықны. Мен тіл ұқуатқа уақытыда қылдым азырақ, ішіліп бақай деп. Уақытта табиғи біздің ке тілімі бек мұраван емес. Онда оған екен бізге асасын шықырға ішілі ресторанларда мұлазым әтшілік қылыш. Шоңлашқы біз чоң мейманханларда той күн бапқа шақырды, үйәді мұлазым әтшілік қылымыз. Оның дейін кейінсе Италия ашығаныз ішілдің бір мәзгіл. Ама Али мектеп башылаған декен, о дәріс бек сәтші үйәді.
Мәсәлән, Түркиядә апта да бер көн яшик көн гына җыгып тәсә үтүде, әмма үядә безнең магистрлыкта, мәсәлән, 5 көн тулык тәсә ватты. Магистрлыктамы? Шунда. Дәрес шунда зич. Унда булган икән, дәресен чыгып, текрар кылмасагыз, һәм эшләп, һәм укып кыгыл булмайды. Шуң түнҗе мәсәлемдә инде өнең яхшыры, нәтиҗәңиз яхшы булып калса, укыш мөкафат алыш имканы бар. Шуң мен түнҗе мәсәлемдә өйдәкләр ярдәм кылды, аша акчы. Беренче мәсәлемдә тез чыгып иде, шуның белән мен ашны белән башырып Прияда оқыш мүкапат чықты. Мен магистрлық машина қылып түйтіп алдым. Докторлық нама? Докторлықтан кейін башқа іші олды. Әсілі мен докторлықта, яғни AIDS доғырсы тәтқар башылдым. Шуны олан, менің мәқсетім затен ашында болғанлық үшін. Доктора тәтқарлы айсын есіп болған вақытымда, 2009 жылы білісілі 7-ші айның 5-ші біздің кеветінде чоң бір қатлам болды. Бұнда оған екен біздің кеветтен білен болған алақымыз асасы үзілді. Уақытыда телефон үзілді, интернет мүй үзілді, алақымыз жоқ қоп қалды. Шын қанда қылыш керес деген вақытта біз алақ қисақ алдырып әчілмайды қалдықыны бұй оңынан. Мен оның әчілісін сақлап тұрсам, енің бір жауап болмаған декен. Вақытым өттеп кетеді. Оның сізге біздің ке үйәді мұқым кірміміз жоқ. Шын мен дәрхал кесіп алмаш дұшқа, яны татқа тимемін алмаш дұшты ор келді. Шын вақыт қалдам қытып жүген жағда, біз мектеп біздің оқуатқа мектепнің іші де, докторханның іші де, Бірлескен дөлет тәшкілатының ке немесі ба, тәтқат мәркізі ба. Әмден мейлі әвес қылға еді о. Шының өлен үйәнігі бір қалқаралық мұна неме, үлме жығыны чіпті, мұғакім жығыны. Оны біз қатынашты қатынасақ, әнден Америке, Нью-Йорктен бас штабтың кеген бір әдем, лексия сөзіліп бір нәсін ұттыр қойды. Біздегі сағылықта, сағыламлық алаңындегі әң чоң сықын мәселе сағыламлықны аңлыға түшінгелі сиясет қануны түшінмейді. Қанун сиясет түшінгелі бұл сағылықтың түшінмейді. Шуңлашқа біздің ұттыры түзіп шыққан нәрсе әмелі үшін бізде мәселі шықуды ол деді. Ол нәқмен. Шыныңлайын біз еш алақысы жоқ деп ойлаймыз. Шүн кесім түшінмегелдік үшін. Шуңлашқа біз бұл екен һәм қанун оқыған Әм тебәбді оған баланы шоқым тәрбілішіміз керек деп, вақытта ғазір мұ Америка Харват өніз тұншы қашым ашты. Амеи сағламлық вәе қанун деп. Ол дәл мен. Таз өзі оқып шықты деп әтенді қан? Шынылды ке менің қәвірімі оқу қылым да оны. Кез алмаш қандым, алағысы жоқ, алмаштым. Шынылы менің үшін бір үміт олды. Шын дәрхалы қайтып келіп, өндекен имейл яздым о адамге. Мен қысқылам яздым, мен бұрын қанун оқыған, магистрлықта халық сағлығын, амеи сағламлықын оқыдым. Менің докторымда, егер мұшына болып қалса, сиясет характерлік тәтқат қылышын қалаймын, егер сіздер мұшына бір проже болса дедім. Десем дәрхал емел қайтып, әйткерлік кір параңылшыл деп кірдім. Кірсем, онда екен біздің кем үшінде бір тәтқат ба, доғыр шіркетінің. Білісілі, GSK деп дүния данлық доғыр зауыты. Олан екен үші мимококул, асылық деп бір кеселік ба. Бактерия сәбәбін отыр шықылған. Мұшы кеселдікі 5 жасының кейдің кичік баланы ке вакцин ең ішіліп шықырылды. Ама бұны Малайсия өкіметін құбылқылышын бір тәтқат қылыш керек. Бұның әдемізді әмсен қылалам сәдіне. Мен о неме оқы қылген түн жүкет маңылышым. Қылалай мәлім дедім, чүнгі үгіні мәң одап ойладым. Сен бұлдыңда осы сен мен бір нәрсе үәтіп әрмә тәйярлық қылды. Мағыр дедім, 15 күнінен кейін үәдің іш бәдіндің, сен менің тәтқат ярдамчы олдым деді. Шыққан шыққан болдым, Ашбірлікшінің дүрлікті ашқылаты, университе, Ярышары Сағламлық Халқыра Тәтқынар институты ісімі. Өәді, оның екен, оның күндігін ішімді ор келді, чүнгі еңі бір нәзі менің үшін. Вакцин мен әсе, кеселік мен әсе, кеші күнді жүріп, оның толықлы болды. Шын оңыз дәрсін ба, дәрсін алымыз. Уақыт менің әң чоң әпсілінің менің веттен үшін қылған тәтқатым қыламадым. Чүнгі о, сәбіптім. Менің нетім ашты. Лекен қандағылы омысын, яна докторам давам ашырыш, қара қылдым, кейін чоқым қыла алаймен деп. Затын апаштығынымыз әқші өптіген, бұл бәк ұзын сөйде кейін әчілді оған. Шының өлен, мен тәтқат тимемні алмаштырыш доғыр кеп қалды. Вәе о тәтқат тимені тамамлап, доктораны ашу тимеді піттәдім мен. Ашу, Малайсия ашу вакцин тоғысы да. Тоғысы да. Пүттірмандың мүйе келді? Йоқ, мен піттігенде кен, онда кен, шу Бірлескен дөлетлі тәшкілатының ке, Әші Ярышары Сағламлық Тәтқат институты, біз докторлыққа, докторашылыққа әдем алмайыз деп маңа тәкіліп қылды. Қаласаң бізілен давам қыл. Бұда балиятқы бұйын ракының бет вакцин шықты. Ишкі қытымлықлар, үш қытымлық вакциннік ұлысақ, пәрік болан болманды, оны сынап бәкіш мәқсет. Чүнке бұрын үш қытым ұлыш керекті де, үш доз дейді оны.
Кин ян бир шекилде иштеп чыгып, ички доз кыйсамы балет коюнун аракына алдына алып болду деген отуруп чыгады. Шуң бурун иштеп чыгарган бу завод эне кылып саттанбайды. Баасы чоң фаркы бар. Шуңа бун иштеш тогур кеп калды. Булу дедим, ондан кийин докторачылыкны ачат давам кылдым. Докторачылыкта эне балет коюнун аракына ке вакцин таткыкат кылып, уну биттедим. Докторачтым түгүдө 2015 түгүккөндөн кийин эне Түркияга келип, бу жерде Академик аятымызды бу жерде башталды. Анкарадагы университетке качан кирдиңер? Анкарага 2017 4-нчү айда башталды бу жерде. Азыркыча ошо давам кылат. Окуучулар барбы сыныпта? Сынып бизнинки тибби факультет болду, тибби медицина. Шунда бизнинки 2 уйгур бала бар. Бизнинки мектепте 2 кыл бөлүм бар. Бирси англисче, бирси түркче. Англисче бөлүмдө бир окуучубуз бар, түркч бөлүмдө бир окуучубуз бар. Шунда. Иншалла ишлери кайрылып кетсин. Амин, иншалла. Өтөнчү кызмат кылганга нисип кылсын иншалла. Амин. Өзүнүн келгүсүндөгү пландары барбы ва жаштар болгон бир тавсиялары барбы? Эмне менинки келгүсүндөгү планым? Азыр Night Apps өтөн үчүн өзүмдүн кесибиде бейвас кызмат кылыш пурсат болмады. Хатта азыр биздинки алаа кылыш акыбыз колдон элинди. Ama işini ben çokum geldi üstte bunda bir fırsat buldum. Yaratkan Rabbim bunu çokum nisip kıldı deyip ümit kılıma. Lekin vatan sırtı bazı nurgu uygurlu var. Şunlaşka benim ki hazırlık nişanım vatan sırtı uygurluğa ne kemiş. Ammevi sağlamlık doğrusu ki meselesi doğrusu da tatkat elip biriş. Bununla bizimki bir savaş işimiz var. Taş Melaysa Beloğan. Hazır bir planımız var. Yakında inşallah şu tatkatını başlamak için. Мушу биздинки азыр кыла алайдыгыбыз Түркияда жашап аткан мушу уйгурлардыки саламлыкка ке маселелерин бир отуруп коюп, онун карта биз бир программа элеп беришне ниет кылабыз. Табигый ондон да кийин кишилерде техимо чоң планыбызда эм да азыр деп коюп кийин эмнелешмей калып калса жакшы болмойду. Яны бир планыбыз үмүт кылабыз, эгер мушу биздин кесипте окуган балла болуп калса, бейвасты тарбиялесек bizim en çok ümitlerimizin biri bu. Evlatlarımızın terbiyelemek. Bu ekran arkalık şunu deyişini kalayım ben. Eğer şu ameyvi sağlamlık kesip de okuatkan balla toluk kursda. Ya ki kelgisinde şu ameyvi sağlamlık okuşunu kalayan balla okuaz bizle alakalısa kulumuzun kilişçe yardım kılmız ve şu kesimin öğütüşünü kalayım biz. Bu ameyvi sağlamlık bölümünde okuyduğun kıyımdasını kılıp kalsa sizin özlerine okutuşluk okuatkan şu mektepke kabulun kılışını nispet okuyduğun. Ben kulumdan kilişçe yardım kılım ben. Yeter ki окуйдуган нити болсун, планы болсун. Эмне баллар болгон тавсиям? Эмне азыркы балларнын мейлинде бир кыл кайгы неме каймыкш ба? Элек кесип, ма кесип жакшы, ма кесип начар деп. Эмелетте кесиптин начары жок. Амма азыркы вакытта кесипти чокум акыркы жерге үзүп чыгыш керек. Башкаларды жакшы болуш керек. Булар менен биздин баллар азыр башка вакытта жашап аткандан кийин жерлик баллардын бир кат үстүдө болмаса, о девлетте о кесиптин нан емейді. Бұл енің. Шоңын ашық біздің балла, башқы балла 2 сәт үйін шықызды, біздің балла 4 сәт қылыш керек. Мәсулет бек әғір, тәбей ке бесімі бек әғір. Әмде біз бесім әғірдіп, үзіміз ташытып қалсақ, әмейлі докторханлық боп қалған әлетті әзір. Шоңын ашық менің өмет қылдығыным, чоқым бұл күнлі өтеп кетеді, шоңын чоқым тірішіп, өзінің оқу атқан кесімін, чоқым ақырға шықырыш керек. Шонда қиған шағырлам, милет үшін мұ, ветен үшін мұ, қызмет қыла алайды. Onun dikin okuyatkan ballarda yani bir koşumça teklif koyduğum çok bir tinli günüş gerek. Hazır kayıs bir tılı bas buluyordu. Mümkün bas hem de ben İngilizce tevzi aklım ben çünkü hazır İngilizce halkaratlı olup gitti. Çünkü tükül bu şu akademik hayatınızdaki bağırlık tatkatlarımız İngilizce'de ilan kılındı. Hem de bu İngilizce'de biliyorsunuz dünyanın arka yerde işler prostum buludu. Üzümüzde yolunu açımız. Şunlar için vaktini boş ötüzmeyi, çokum tırış bukup, koşumcu bir tiline ügünen çıkıp pırıstı oldu, çokum ügünü, üzünün kesbini ahır kaça çıkırış. Mesela benim bayağı deyip öttüm, ben kanun kesbinin bu şu, ameyi sağlamak kesbi, hiç alakası, asası, tegi, bir bulmağın kesbi almıştım. Ama o vakit kıylanan, okuş cihetim olsun, ıksadi cihetim olsun, bulam okuş cihette kıylanan, ben sizi deyip versem, o hiç kim çiğnemeydi. Ben bir yıllık acı kandan yatkınım, kandan kopunu okumayım. Besim. Çünkü dersin besimi. Onun ögünü çıkmışsınız bulmayı dersin kendi kalırsınız. İntihamda ütemişsiniz o medisina fakültesindeki bir naçar
тәрпіпатты, ойады Малайсияның ашындағы. Месінен бірді пәнді өтемей қап қасыңыз, үшкенші қыттым тұлықлымы интам кірші әкіңіз ба. Әгер бір жылды екен, меселен бір пәнден тұлықлымы интамды өтемей қап қасыңыз, пүтілі әмінесін өліп кетеді, мектептін шықырып етеді. Бұ әң чоң бәсін бізге бұл. Қайт оқыш жоқ. Шы бір пәнді ламын аш тұлықлымы қап қасыңыз. Шоңлашқа о, менің үшін әң чоң бәсін болды. Асасы болмалық табиғи оның чоң бір Башқа кәсіпке келгеннен кейін тәзгілі болды. Әң асаслық олымсыз тәрбі о болғалық үшін мен бектірішмесем болмайды. Чөнкі менің левіз қып шыққан нем ба. Өйдекілерін арыла екен, чоқым мен дипломды алмай беттен қайтмайым деген левізім ба. Мен оғыл болам, мен үшін қыла алаймын. Мен ең бір нәрсі кешіп қылмаймын. Хақ кешіп қойған нәрсі үйініме. Мешәл әтірап қарсам, әміз оқып атқалыла. Нұрғылының балдары ба. Мұш аял оқу екен, менім деп оқу емеймен деген ниет келдім. Оның деген асас вақытым күтіпқан үйгенім шықты. Үйгендім, ақыр оқышым тамамладым. Хәтта менің кейін әтейтем, мандар бетқанда магистрлықтың ұнтыжы құрамез. Докторлағы самба, доктор қобыл қылышқа. Әмелі менің бек тошма айтты. Менден жұқыры нәтис балып баш ұрды. Ама біздің ойалық оқытшылар мені тоныды. Мұш қанын кеспеді мұшақ алмышып, мұшында тұршалық көрсіп, өзін ұспатылды. Бұл чоқым яқшы оқып кетеді екен. Оның сен мақалымы яқшы бір журналды илан болды. Оның деке мені бірінші оп мені қобыл қылды. Мишәді әмді Алла разы болсын, Малайзия оқытшы маған бек шық ердан қиған. Еттекші оқытшы менің Америка Харват университеті оқуға аял, магистрлық доктор әмісіне. Кәсіби жәтін интайын мүкемел бір аялды. Мен өзінің оғлы дек ішқаныз тұтарып, башына ағырып үйеткен. Неме шыққа дейсіңіз, мен өзімді ұспатылдым. Мен үш кесіп оқиымен, үшін ақыры шықырмен деп, тіршіліқ көрсіз. Менің бұны дейшкі мәқсейдім, мүшеәді оқуатқан біздің әвләттіріміз, вәттәннің әр қайсияды оқуатқан әвләттіріміз өзін ашына ұспатлы алса, өәді оқыта чоқым тәсірілінді. Біздің балығы әр қанда пұрсет осы бірді, ярдам қылды. Кен маң оқыш мұқапатығым ярдам қылды. Әм ішлеймен, әм оқыш мұқапатым ба. Мен мұшқыл шекілді мен оқышын пүттеген. Шоңлашқа, әргіз үмімісіз олмасық керек. Бұлап Мисырдың кәген біздің ке, әвләттіріміздің ке әң чоң бір сәбәбі, яки мандақ сұны бағаны істейді, мен бұрын илайет оқыған, шоңлашқа оқыған ба екен мәдейді. Онда іш жоқ. Тәбі, шоңдағы мәселен, о, әмелетті ілімнің әң чоңы илайет. Әгер яшы көрсе, чоқым яшы оқыш керек, давам қылыш керек. Бізді бошлықты бекчек. Ама мен башқа кесіп оқитым деген лап оп қалса, алдың қадым дедім, ма экран бәлкім көрді қалылаша құлышы мүмкін. Мүшен деп құйышын тоғыр таптым. Әгер тәбі пәнде біраз тәс ұлышы мүмкін. Чүнкі асас болмаса оқиямайды. Ама іжтимай пәнде әр қанда бір кесім талап оқиылған дейді. Чоқым оқып кетеді дейді. Неміш қалылық үзілім тұршалық көрсетсе, қызғылық болса, кесімін яш көрсе, материалын бекчық оқыса, о илайетін оқыған балла, о Құран-ы Кәрімні ядығы білген балла, оны оқылысы бек адды бір іш. Менің нетімді, шоңлар бұл балла өзінің артықшылықын чоқым қолданыш керек. Мен ішініме о Құран ядылған балла бекчек біздің арымызда. Бұл илайет оқуатқан балла ма адекі балла әмес. Әмелет интайын әқылық балла. Лекен өзге ішініме әватқалы бір ері бар. Чоқым өзге ішініш керек, мен ішініме мұш балланың әмесі. Әгер қалған бір кесіп оқимен деп қалса, болапым іштіпай мен сағаты чоқым кесіп. Ақырқаш өзіп шықылышыға менің шәқсен ішінжім қамыл. Иншалла. Аллах разы болсын, ұстаз. Аллах сіздің разы болсын. Аллах тағала ниетлері жеткізсін. Амин. Иншалла халқымыздың, нұрғын оқушыларымыздың өзі оқамы кесіп те көпліп оқышына. Өтен үшін қызмет қылышқа бір тіріш ішіне үміт қылмай. Программам қатнашып келгеніңіз үшін сізге көп рахмет айтамын. Сізге рахмет. Бүгінгі программамыз Мишайча болды. Иншалла келесі қысымда программаны көрісікше аман болыңдар. Аллаға аманат.